Сәлеметсіздер мен сіздер Қазақстан Today арнасының хай-тек айдарын көріп отырсыздар. Және сіздермен мен Мері Ерт. Қазіргі таңда біз көптеген заттарды қолданамыз және оның қалай жұмыс істейтінін білмейміз. Бүгін біз ұялы байланыс тақырыбын талдаймыз. Мобильді желінің жұмысын радио мысалында талдайық. Радиостанция қабылдаушыға сигнал жібереді. Біз білетін кәдімгі радио оны қабылдап алады. Және біз ән естейміз. Ал ұялы байланыс қабылдау үшін де, жіберу үшін де жұмыс істейді. Сондықтан біз әңгімелесуші екеуміз бір-бірімізбен сөйлесе аламыз. Желілер әртүрлі ұрпақтарда ерекшеленеді. Мысалы, 2G, 3G, 4G және 5G секілді. Мұнда біз ұялы желілердің дамуын көре аламыз. Енді әрқайсы туралы толығырақ сөйлесейік. 2G. Бұл мобильді радио байланыс 1992 жылы құрылды, бірақ Қазақстанға 2000 жылы ғана келді, және әлі де телефония үшін қолданылады. Жылдамдық қазіргі қалыптар бойынша өте баяу, бірақ WhatsApp секілді қолданбалар үшін жеткілікті. Бұл үлгі ауыр веб парақшыларын немесе бейнеді жүктеуді тартпайды, күші жеткіліксіз. 2000 жылы келесі радио байланыс үлгісі, яғни 3G тарады. Бұл деректерді беру жылдамдығын 384 килобит секундына дейін дамытуға мүмкіндік берді. Оған қоса 2006 жылы сіздерге көбірек таныс H және H Plus ұрпақтары шықты. Бұл үлгілер сонымен қатар 3.5G ұрпағына кіреді. Бұл желі бейнелерді көруге, ғаламтордан неше түрлі файлдарды жүктеуге жеткілікті. 4G ұялы телефондар үшін қазіргі байланыс үлгісі. Теориялық тұрғыдан алғанда жүктеу жылдамдығы 1000 мегабит секундына құрайды. Сондықтан тіпті өте үлкен деректерді сіз бірнеше секундтың ішінде жүктеп ала аласыз. Үлкен қалаларда сіз 4G-ге қатысты мәселелерге тап болмайсыз. Бұл өте жылдам және тұрақты байланыс. Ал сіз Қазақстандағы 4G желінің басты жаңашылық Huawei екенін білдіңіз бе? Ол 2013 жылы Қазақстанда 4G дамыту бойынша жобаны іске қосты. Сол кезде бұл бүкіл телебайланыс нарығы үшін үлкен серпіліс болды. Қазақстанда Huawei бүкіл ел ауқымында 4-ші буынды байланыс желісімен қамту бойынша жобаны жүзеге асырған бірінші компания. Бұл үлкен жетістік болды. 4G әлі де үй пайдаланушыларына оңтайландырылған және жеткілікті деп саналады. Бірақ, мысалы, ғаламтор арқылы жұмыс жасайтын заманауи технологиялар 5G үлгісінен көп пайда көру керек. Өйткені әзірлеушілер 10 гигабит секундына уәде береді. Ол дегеніміз 4G-ге қарағанда 10 есе жылдам. Сөйтіп 5-ші буын экономиканың түрлі салаларына жаңа технологияларын енгізуге мүмкіндіктер ашады. Ол дегеніміз кәсіп орындарда роботтардың өнімділігін арттыру және де ауыл шаруашылық техникаларын қашықтықтан басқару туралы. Сонымен қатар телемедицина 5G-мен қашықтықтағы оталарды шынайы уақытта жасауға мүмкіндік береді. Қазақстанда өткен жылы Huawei Қазақтелекоммен бірге жаңа буын желісін сынақтан сәтті өткізді. Компания биыл Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында 5G желісінің алғашқы коммерциялық аумақтарын өрістетуін бастауды жоспарлап отыр. 5G адамдар үшін зиянды ма? Ғылыми зерттеулер 5G технологиясын қауіпсіз деп санайды. Және де оған қарсы дәлелдер қастандық болып табылады. Сонымен қатар технологияның жаңалығымен байланысты. Дүниежүзілік денсаулық ұйымы бұл мәселемен белсенді айналысады. Ұялы байланыс үшін желектерді қолдануға байланысты қабылданған шекті мәндер бар. Көптеген зерттеулер бойынша сол мәндердің нәтижелері егер белгіленген шектеулерді бұзбаса, денсаулыққа зиян келтірмейтінін көрсетеді. Бүгін біз байланыс желілерінің түрлерін қарастырдық. Сіздермен болған мен, Мері Ерт. Қайта кездескенше, күн жақсы!